Бүгін 31 шілде Ағаділі Суханбаевтың өшпес ерлік жасап кеудесін оққа тосып қаза тапқан күні. Осыған орай таразда батыр ескерткішіне гүл шоқтары қойылып рухына тағзым етілді. Атаулы шараға азиялық қауым өкілдері, қала әкімінің орынбасары, ұлт перзентінің туған туыстары және де шаһар жастары қатысты. Еске сала кетсек, даңқты жауынгер небәрі 24 жасында ерлік жасады. Олы 1944 жылы Польша жеріндегі шайқаста мыңдаған жауынгердің көз алдында кеудесін оққа тосып, оқ нөсерін тоқтатқан. Бүгінде ерлігімен есімі елімізге ғана емес, Ресей, Белоруссия, Литвада ерекше қадірленіп келеді. Ағаділ көкеміз өте шыншыл, бір бетке айтқан сөзінде тұратын, әділ кісі болған. Енді ол кісі ер жетті болды, соғыс қаттанды ғой. Соғыста да сол мінезі, ер жүрек мінезінің арқасында осы тек қана жаңағы жақсы жақтарынан көрініп, қаншама фашистердің көзін жойған.